Ал ассалаумағалейкум. Біз Егіндалақтамыз. Қазір Егіндалақтың ең биік тауына барып жатырмыз. Шыңға. Анда мотоциклмен тартып кеттім. Велосипедпен ақырындап келе жатырмыз, аяндап. Лихач жігіттер енді тез жүреді енді. Біз аспаймыз ғой. На сцепление. А? Енді. О, күшті. Как ты знаешь, су деген салқын қандай жер. Бұлақ қанқар, көріп алыңыздар. Керемет. Мына жердің бәрі айнала тау. Ал құрметті халайық, біз Егіндалақ өңірі, Балқан таудың баурайында жүрміз, Қу таулары. Міне қазір шығып бара жатырмыз ағаш қаққан деген шыңға. Бұл негізі бұл Қарқаралы ауданының үшінші ма төртінші жаңағы биіктігі бойынша тау. Үшінші ғой деймін, жаңағы Қарқаралы ауданы бойынша. Қарағанды облысы бойынша төртінші орында екен биіктігі. Солай, міне енді соған шығып бара жатырмыз. Ол анау деген сияқты болды. Бірақ нақты білмейміз қайсы екен. Өйткені бұл таулардың бәрі алыстан қарағанда бірдей сияқты, жақыннан қарағанда енді биік, әрине биік. Енді соған шығып бара жатырмыз. Міне көрдіңіздер ме қандай табиғат. Міне табиғат аясы өте керемет. Бірақ маса өте көп, маса шыбындар шыбыл-шыбыл етіп жүргізуге жан бермейді. Но оған қарамастан шығып барамыз. Әне анау жерде Алмаз мотоциклмен шығамын деп бір жерге қадалып қалды. Біз машинамен келдік, анау жерге қойдық. Байкер келіп жатыр. Табиғатын қарасаңыздар қандай керемет. Сөз жоқ қой, сөз. Шерт тұрамын. Шығайын ба, шықпайын ба деп ойлап. Алыс екен. Қарасайшы, мына жердің бәрі тікенек-тікенек. Не болды? И байқасайшы, байқап жүрші. Қойшы, тұра берсін, мотоцикл жай шыға салайық. Ой, негізі көбісі ойнайды. Немене мынау тұрған тау деп. Шыны керек олай емес. Ол мынау тұрғанымен көтерілу қиын. Күн ыстық, су алмағанбыз. Міне шығып бара жатырмыз. Ыстықтан ыстығы. Жалпы салмен айтқанда қанша бір 300-ге көтерілген шығармыз. Әлі 1 километрдей бар жоғарыға. Міне егінді лақта көрінді. Шөп. Анау су. Егінді лақ көрінді. Айнала міне тау. Тау, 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 тау. Тау, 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 тау. Әлі анда шығу керек. Оңай емес, қарақтарым. Суды алмаппыз. Мен де фотоға түсірейінші сайын. Не істеп отырсың? Мә деп отырсың ба не? Қалай түсірейін? Алдырайын ба? Құр жүрген. Еліктер таудан түс. Тау. Тау. Ал міне. Түсіп келеміз таудан. Ақырын ақырын ентігіп ентігіп. Шыққанымыз примерно бір 500, может, жоқ, 700-дей мүмкін шығармыз метр биіктік. Оның өзі шаршап қаласың, су болмаса. Сусыз қиын екен. Сондықтан су алу керек обязательно. Мынаған машина тұр. Соған жетіп алу керек. Тауды көрсетіп қойшы, Мерхат, мына с горы спускается. На мотоцикле. Тауды көрсетіп қойшы. С горы спускается деп қояйын ба? Я сен күштісің, бірақ ең емес. Я сен байсың, бірақ ең емес. Әп-әдемі, бірақ ең емес. Сен мен емес, сен мен емес. Я сен күштісің, бірақ ең емес. Я сен байсың, бірақ ең емес. Әп-әдемі, бірақ ең емес. Сен мен емес, сен мен емес. Бізге тең келетіндер жоқ қой. Тағым отыр, әй, тағым отыр. Қолына келсе құлат, тағым отыр. Мұнда от жетпей, сал тағы да отыр. Қызымнан кетіп қалып өзім сағынып отырмын. Жоқ тұрақты стиль, мында көшпенділер. Сөнбейміз, дәу жұлдыз өшкен күнде. Сенің дәрежең тұр өкшедегі. Ал біз шыңдары мына көк шеңберде. Беш. Жоқ аспанда, жұлдыздардың бәрі бүгін қасымда. Айнала балқуда, еруде жер аяқ астында. Дем-дем қысым бар, я, бірақ кел-кел қысылма, я. Тербел сосын ар бері. Лап қараңызы. Ал, лапқа. Давай, давай. Бірақ ең емес, я сен байсың, бірақ ең емес. Әп-әдемі, бірақ ең емес. Мен емес, сен мен емес. Я сен күштісің, бірақ ең емес. Я сен байсың, бірақ ең емес. Әп-әдемі, бірақ ең емес. Сен мен емес, сен мен емес. Ептеп келем оттан шығып тамсанып, қозғалысты үстінде жан салып, айналаның бәрі көзбен бағалайды, мен мәдениет үшін айғайлайын. Туыстадым үтіп қуыстарда мыңға жуық саны, суық саны, жүректі суыртсадым, жандым суытсады, кім қуып қуып тастадым, бұл бұрыстаным деп туыстарым тіпті туып тастадым, бұл буын кунг-фумын, футына ғана ду-ду, менің мұңым ұлтымның ұлыдай жыл, жуысынды суырту, үстім бу-бу, саған ту-ту, сен жоқсың секілді ктулху. Жоқ аспанда, жұлдыздардың бәрі бүгін қасымда. Айнала балқуда, еруде жер аяқ астында. Лем-лем қысым бар, бірақ кел-кел қысылма. Тербел сосын ары бері мына бесік қозғала берсін. Я сен күштісің, бірақ ең емес. Я сен байсың, бірақ ең емес. Әп-әдемі, бірақ ең емес.